Облыс әкімі Дархан Сатыбалды өңірдегі бой көтергелі жатқан құрылыс нысандарын талқылап, шикі тұстарына тоқталды. Сәулеттік жобалар кеңесінде облыс аумағындағы нысандардың сырт кескіні сөз болып, жоспарлар легі сарапталды. Түркістанның кіреберіс тұсы сапалы әрі әсем үйлермен көмкеріліп, абаттандырылуы тиіс деген өңір жауаптыларға тиісті тапсырмаларды жүктеді. Жиналыста Түркістан облысының сәулет және қала құрылысы басқармасының басшысы Нұрлыжан Бөкебаев пен Түркістан қаласының әкімі Әзімбек Пазылбекұлы алда жүзеге асатын жобалар жоспарын баяндады. Атап айтқанда, Саттарханов даңғылының бойындағы айналма жолды реттеу, әкімшілік іскерлік орталығында 5 және 7 қабатты үйлер салу, Тұңғыш президент саябағының жан-жағын ашу, инновациялық технологиялық университет ғимаратын көтеру мәселелері сөз болды.